АЭС салуды қолдау жөніндегі республикалық халықтық штаб өкілдері Ұлытау облысына барды. Тұрғындармен кездесіп, 6 қазанда болатын жалпы халықтық референдумның маңызы туралы айтты. Өндіріс орындарын аралап, еңбек адамдарының өтініш пікірін тыңдады. Ұлттық ядролық орталық мамандары экологиялық қауіпсіздікке қатысты сұрақтарға жауап берді. Кейбір жерлерде расын айту керек, кішкене ақпарат жетіспей жатыр. Сонда мына артынан ойланып, сұрақтарына жауап тауып, біреулер енді радиация туралы сұрап жатқандар бар. Осындай бір елді алаңдатқан сұрақтар бар, оның бәрін мамандар жауап беріп жатыр. Енді біз осы салынатын болса, 15 жылдың ішінде біз өзіміз мамандарды тәрбиелеуіміз керек. Енді 10 жылда 2 буын ғой, былай қарасаңыз. 5 жылдан бітіреді соны. Шетелдің ең озық университеттерді апарып, біз өзіміз кадрларымызды дайындауымыз керек.